Павлодар мұнай химия зауыты жұмысын қайта бастады. Бір апта ішінде өнім шығару көлемі 1,5 мыңнан 9 мың тоннаға дейін ұлғайтылған. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов жөндеуден кейінгі зауыт жұмысымен танысты. Алмастайда 46 тонна битум істейміз. Қазір дорожды күтіп отыр. Құда қаласа, біз 29-дан бастап уже битум шығара бастаймыз. Жоспарлы жөндеу аяқталды. Өндеу терендігі 88% құрайды. Зауыт жаңғыр жағармайдан бөлек мазутты, мұнай коксын, жол битумын, коммуналдық тұрмыстық мақсаттағы газдарды шығарады. Зауыттың жұмысы ісін бастайды. Алғашқы көлемі 1,5 тонна. Бір жұманың ішінде 9 мыңға жеткіземіз. Бір сөзімен айтқанда мына осы кішкене өткенде пайда болған мәселелердің бәрі Қазақстандағы шешіледі. Ол енді Абай облысында мына Алакөлдің маңайында енді ол жақта кішкентай ауылдар болғаннан кейін ол жақта заправканың қабылдау көлемі де кішкентай, сондықтан соның бәрі кіші ескерілмеген арқасында сол жерде біраз сұрақтар туып пайда болған болатын. Соның бәрін сұрақтарының қазір сол кезде де шешілді. Қосымша басқа заводтар арқылы, бірақ енді мына Павлодардың заводы қазір ертеңнен бастап іске қосылғаннан кейін бұл сұрақтың бәрі нақты өзінің шешімін ары қарай ешқандай сұрақты басқа мәселесіз шешіледі. Вице-премьердің айтуынша, логистикалық шығындардың жоғары болуына байланысты солтүстік Қазақстан облысы мен Қостанай облыстарын қоспағанда АИ-92 бензинінің бағасы бұрынғы деңгейде қалды. Литріне 182 теңге. Орталық Қазақстан мен солтүстік Қазақстан толықтай осы бензинмен қамтамасыз ету, оның ішінде битум да бар, құрылыс жолдарын салуға байланысты оны да қамтамасыз ету. Үшіншіден, бұл жерде қазір негізгі үлкен мақсаттың бірі мына күзге дайындық. Сондықтан күзде қазір мына әсіресе ол жерге дистоплив дейміз ғой енді. Сол қазір қажет болады. Сондықтан мына завод соған қазір дайындалып, сол күзге дайындықты ертеңнен бастап бұл азаматтар қамтамасыз ететін болады. Рахмет. Солтүстік Қазақстанда кәсіпкерлер битумның бағасы 100%-ден көтеріліп кетті деп жатыр. Шағым жасап жатыр. Осыған байланысты. Бұның қазір қанша бағасы битумның? Біз ол егер бірден қымбаттап кетті деген сұрақ. Завод қазір жұмыс істеп отырған қазір процессор режимде жұмыс істейді. Бізге мұнайшылар өзінің мұнайын алып келеді, бізді өңдейді. Біз тек қана өңдегеніміз үшін тариф аламыз. Ал олар қандай бағамен сатып жатыр, қайда сатып жатыр, ол біз оны регулировать ете алмаймыз. Жақсы. Бұл сұрақты енді қазір біз өзіміз қараймыз. Оны Қазмұнайгазбен өзіміз қараймыз. Бұл енді бұл компания қазір Қазмұнайгаздың құрамында ғой. Сондықтан ол мына сұрағыңыз орынды, оны мен ертең жауаптарын береміз. Мемлекеттік органдар өкілдерімен кездескен вице-премьер халықтың табысын арттыру бағдарламасы шеңберінде жұмысшылардың жалақысы орташа салалық көрсеткіштен көтерілгенін атап өтті. Елге түсіндіру керек қой, халыққа. Үлкен жұмыс жасалып жатыр. Осы жерде жасап жатқан азаматтардың еңбегі. Вот Героев компания, он должен быть на билбордах города. Соның бәрін қарау керек. Жай азаматтарды қарау керек онша. Көп балалылар. Кездесу соңында Ералы Тоғжанов кадрлар даярлауға ерекше назар аударуды тапсырды. Ол зауыт басшылығына өңірдегі колледждердің бірін өз қамқорлығына алуды ұсынды. Аяулым Рахмажанов, Алексей Михедов, ЕРТС ақпарат.